Кеш жарық, құрметті ата-аналар, құрметті бөбектер, сіздерге арнап бүгінгі күні жеті өнерпаз атты ертегіні дайындадым. Ертегі өте ұзақ, сондықтан мен бүгін жеті өнерпаз ертегісін екі бөліп оқитын боламын. Ал кеттік. Баяғы өткен заманда байлығы жұрттан асқан бір хан болыпты. Бұл ханның ұлы болмапты. Жалғыз ай десе аузы, күн десе көзі бар Қаншайым атты бір қызы болыпты. Қыздың сұлулығы сондай, қараған адам есінен танып қалады екен. Күндердің бір күнде Қаншайым қыз 40 қыз нөкерімен сейіл құрып суға түсуге барады. Суға түсіп бола берген кезінде Қаншайымды көктен бір қара құс келіп көтеріп кетеді. 40 қыз шулап қала береді. Бірнеше күнге дейін қанға естіртуге ел жұрт бата алмайды. Бірақ сақалды шал келіп естіртеді. Қан есінен танып, тағынан құлап түседі. Ел жұрты кетіп, тыныштық үйде қан есін жиып, бақсы балгер қожа молда жинайды. Қызды олардың бірі біле алмайды, бәрінен де жәрдем болмайды. Тек қанның уәзірі Назар келіп, қанмен ақылдасып былай дейді: мұхиттың әр жағында балықшы Сәлім деген бар. Оның 7 өнерпаз баласы бар. Бір тапса солар табады. Жаныма 500 әскер қосып беріп, темірден кеме соққызда мен соған жібер. Қан табанды барлық айтқан керегін дайын қылып, басы вәзірді аттандырады. Назар сумен жол жүріп бір айда аман-сау мұхит теңіздің ар жағындағы Сәлім шалға жетеді. Барса 7 өнерпаз балалары жоқ, шалдың өзі ғана отыр екен. Сәлім шал әскермен келген Назардан қорқып кетеді. Назар вәзір Сәлім шалға мән жайының бәрін баян етеді. Қанның алтын мөрін басып, өтініш жазған қатын береді, әдейі іздеп келгенін айтады. Сол арада Сәлім шал балаларын шақырып алып: айлық алыс шет жерден сендердің өнеріңді естіп жетіпті, нәсіп болса барыңдар. Егер тапсаңдар, дүние мүлкі мен қызым береді. Өнерді ішке сақтамай сыртқа шығарыңдар дейді. Соны 7 өнерпаз ханның бас уәзірі Назарға еріп жүреді. Бұлардың бірнеше күн жол жүріп, 1-2 күн қалғанда сүйініш сұрауға Назар ханға бір кісі жібереді. Ол барып сүйініш сұрағанда хан аямай сүйініш беріп, алдынан 500 ошақ қаздырып той жасайды. Аман-сау 7 өнерпазды алып Назарға да келеді. Хан 7 өнерпазды көріп қатты қуанып, бала қайғысының бәрін ұмытқандай болады. Бірер күн тыныққан соң хан қасына 7 өнерпазды ертіп, баяғы қызды көтеріп әкеткен Қарағұстың қасына келеді. Қарағұс қызды алып аспанға ұшады. 7 өнерпаздың ішіндегі үлкені аспанға ұша біледі екен. Барлығын сол бастап қызды көтеріп ұшқан Қарақұстың көлеңкесіне түсіп қуады. Бұлар көкте 7 күн 7 түн ұшады. 8-ші күн дегенде құсты көреді. Бір дарияның жағасында құс отыр. Қыз шашын тарап тұр екен. Қуғыншылардың дабыл қағып ұшқан екпіннен қорқып, Қарағұс қызды алып тағы да аспанға ұшады. Сонда қуғыншылар қыздан айырылдық деп жылайды. Жігіттердің үлкені екіншісіне өнеріңді істе дейді. Екінші асқан мерген екен. Құстың 2 қанатын көздеп атқан оғы оны 2 саны жұлып түседі. Аспанды шыр айналып келіп, қыз суға түскенде 3-шісі сушыл екен. Суға сүңгіп қызды алып шығады. Қыз жұтқан суын қайта құсып аман түрегеледі. Мінеки қандай ғажап ертегі. Сіздерге ұнайды ғой деп ойлаймын. Келесі кездескенше.